6 желтоқсан күні прокуратура қызметкерлері кәсіби мерекені атап өтті. 1991 жылдың 6 желтоқсанда Қазақстан мемлекеттік егемендігі туралы декларациясына сәйкес Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің еліміздің тәуелсіз прокуратура органы құрылды. Осыған орай Қазақстан Республикасы бас прокурорының бұйрығымен 2004 жылдан бастап 6 желтоқсан прокуратура органдарын құрылған күні ретінде белгіленген. Атаулы датаға орай жыл сайын сала мамандарының кәсіби мерекесі салтанатты түрде аталып өтіледі. Бүгінгі шарада облыс прокуратурасындағы еңбек етіп жүрген бірнеше маманның шені өсті. Сонымен қатар қызметін мүлтіксіз атқарғандардың еңбегі еленіп, арнайы марапатқа ие болды. Николай Ткаленченко прокуратура саласының ардагері. Осы салада ұзақ жыл қызмет етіп зейнетке шыққан. Көне көз қария құзырлы мекемеде 20 жылдан астам қызмет атқарған. Осы салада жемісті еңбек етіп прокуратура тарихында өз қолтаңбасын қалдырған. Я полюбил профессию. Жас кезімнен бас прокурор болдым. Алғашқы кезде Айыртау ауданындағы прокуратурада тергеуші болдым. Содан соң прокурордың көмекшісі қызметіне ауыстырды. Мен бүгін бұл салада бірге қызмет еткен әріптестермен кездесіп, бір марқайып қалдым. Барша әріптестерімді бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Салтанатты шарада облыс әкімі Ермек Мажықбаев аталмыш салада қызмет етіп жүрген барша заң қызметкерлерін кәсіби мерекемен құттықтап, еңбектеріне табыс тіледі. Өңірдің үздік деп танылған прокурорларына аймақ басшысы алғыс хат табыстады. Үшінші дәрежелі сыбайлас жемқорлыққа жол бермей, мемлекет пен азаматтардың бұзылған құқықтарын толық қалпына келтірді. Талап ету прокурорлардың құзыретінде. Оған бар күш-жігерді салып, аянбай еңбек етіп, қылмыстың өршуіне жол бермей, қоғамдағы тұрақтылықты қамтамасыз етесіздер. Нәтижесінде облыста жалпы қылмыс саны 18%-ға төмендеді. Биыл өңірде қылмыс деңгейі 18%-ке төмендеген. Жыл басынан бері өңір прокурорлары қоғамдық мүддені қорғау саласында мыңнан астам заңбұзушылықты анықтады. Қадағалау актілерінің нәтижесінде 800-ден астам заңбұзушылық жойылды. Прокурорлық қадағалау мен арнайы тексерістердің нәтижесінде 4 миллиард теңге өндіріліп, мемлекетке қайтарылды. 326 мыңнан астам адамның мүддесі қорғалған. Мемлекет басшысының бас прокурордың тапсырмаларын орындауда аянбай еңбек етуде. Прокурорлар заңдықты қамтамасыз ету жолында мыңдаған адамдардың бизнес өкілдерінің құқықтарын қорғап, мемлекет мүддесі үшін миллиардтаған шығындарды өндіруде. Жалпы Ақмола облыс прокуратурасы ұжымының бірлескен жұмысының басшылық жоғары бағалап, қызметкерлерімізге түрлі наградалар мен сыйлықтық шендермен марапаттады. Осы сәтті пайдаланып жиналғандардың алдында облысымыздың әкімі Ермек Боранбайұлы Мажықбаевқа прокуратура органдарына жасап жатқан материалды қолдау үшін алғыс білдіргім келеді. Сонымен қатар Ақмола облысының прокуроры Айдос Майлыбаев мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қолынан 3-сыныпты мемлекеттік әділет кеңесшісі шенін алды.